Давид Яновский, Хосе Рауль Капабланка. D4, ATF6, ATF3, D5, C4, C6 бұл енді славян қорғанысы. AC3, PLF5 қатты сынаудың қажет жоқ. Бұл 1916 жыл. Уәзір B3, уәзір B6 алдық алдық және CD. Ат D5 алдық алдық және E3. Енді қосарланған сарбаздарымыз бар екені белгілі. Ат C6, піл D2 және піл D7. Міне бүкіл әлемге әйгілі партиясы осы славян қорғанысында көп жағдайда піл D7-де өзін тамаша сезінеді. Көрдіңіздер ме? Әдейілеп F5-тен D7-ге алып келдім. Піл D7, піл E2, E6, рокировка, піл D6 бұлай және патша E7. Рокировка қажет емес деп тұр. Өткені ертеме кеш біз C жолы бойынша немесе A жолы бойынша ойнаймыз деген сияқты. Піл C3, тура C8. Енді сізге C жолы керек болып қалар. A3 және ат A5 мына C4-тегі торға келудің амалы. Жалпы Александр Алехиннің сүйікті сөзі бар. Осы славян қорғанысында көп жағдайда C жолы бойынша, егер сіз бір жақсы орын табатын болсаңыз, онда әрине керемет болады. Ат D2 мына торды бақылауға алып тұрмыз және F5 толығымен мына E4 деген әрекетті болдырмау. G3, B5 енді қосарланған сарбаздардан құтылудың амалы және атты мүмкін C4-ке алып келу. F3, ат C4 алдық алдық және E4. Бұл жерде ең басты мәселе мына піл. Егер де мына піл деген D3-ке келетін болса, онда жағдайымыз керемет болады. Өйткені бұл пілдің жалпы болашағы бар, потенциал деген сияқты, потенциалы бар оның. Патша F7, E5. Енді мына пілге көңіл аударыңыздар. Мына пілдің мүмкіндігі шектеліп қалды. Үнемі Капабланка айтады, егер де піліңіз қара болатын болса, онда сарбаздарды ақ түске орналастыруға тырысыңыздар деп. Бұлай және F4 толығымен жауып тастады. Енді мына пілдің шығуы екі талай деген сияқты. Және мына атқа да көңіл аударыңыздар. Егер де мына піл деген нақы келетін болса, онда бәрі аяқталады. B5, патша F2 және тура A4. Енді біздің басты мақсатымыз қазір мына тураны қоямыз және B4 деген әрекет жасаймыз. Патша E3 бұлай және тура B1, H6. Енді біз B4 деген әрекетпен асықпаймыз, әзірше оның уақыты келеді. Дәл қазір мына патша қанатын ашуға тырысайық. ATF3, G5 бұлай және тура G8. Көрдіңіздер ме? Бұл атақты Зигберт-Тарраш ережесі, ауыр фигуралар артынан орналастырасыздар. Бұлай алдық және тура A8. Көрдіңіздер ме? A жолы керек емес енді. A жолы енді G жолы бойынша өзіміздің әрекетін жасаймыз. Бұлай тура G4, бұлай және G8. Батареямызды құрдық. Біздің ең басты мақсатымыз әрине мынау ғана, осының ғана іске қосылмай тұр. Бұл іске қосылатын болса, онда ақтардың жағдайлар өте қиын болады. Бұлай және B4. Айтқанындай ертеме кеш па бұл піл деген бұлай және бұлай келуге тырысады. Алдық және піл A4. Бұлай және тура піл C2 қомағалар қатарына келдік және армандаған E4 деген торға келдік. Піл G3, шах және H5. Бәрібір G жолын ұстап қаламайсың. Ертеме кеш па бұл жағдай бәр белгілі болады. Тура A7 әрине H4 деп жүрамаймыз. Өткені піл H4 дейді, мына жерді байлап тастайды. Сол себепті бірінші піл G2 аламыз, соңен H4. Енді асықпаймыз. Бұлай енді қалғаны бір ауыз толтырып айтатын әңгіме емес, өткені қаралардың басымдығы айқын, мына сарбазды қалай қорғайсың деген сұрақ туындайды. Бұлай патша G6, шах және тура A8 енді мына жүрістен сақтануға мүмкіндік жоқ. Бұлай және патша H7. Жалпы ең бастысы мына жүріске көңіл аударыңыздар. Мына жүріске міне піл D7 деген. Піл D7 өткені мына қосарланған сарбаздар мына C жолы бойынша іс-әрекеттің барлығы осы пілдің арқасында жүзеге асырылады.